Мемлекет басшысының биылғы жолдауында айтылған міндеттерді қай министерлік қалай орындап жатыр? Оны апта сайын Ақордаға арнайы шақыртылған ведомство басшылары өздері баяндап жүр. Бұған дейін президент ішкі істер және білім және ғылым министерінің есептерін тыңдаған еді. Саладағы талай салғырттықтың бетін ашып көрсеткен сол жолы. Ал бүгін Нұрсұлтан Назарбаев халықты әлеуметтік қорғау жүйесін жаңғырту мәселелеріне арналған кеңес өткізді. Қабылдауға сала басшысы Мәдина Әбілқасымова барды. Биыл мемлекет әлеуметтік саланы қаржыландыруға 2,5 триллион теңге бөлген. Бұл былтырмен салыстырғанда 21%-ға артық. Осы қаржы қалай игеріліп жатыр? Жиыннан әріптесім Шынар Асанқызы әңгімелейді. Халықтың қал жағдайының жақсаруы алдымен табысының тұрақтылығына байланысты. Президенттің жыл сайын жолдауында бұл мәселенің қалыс қалмайтын содан биылғы құжатта да кеңінен қамтылды. Халықтың көңіліне жаққаны жалақының көбейетіні. 2010 жылғы 1 қаңтардан бастап төмен жалақы алатын еңбеккерлердің, соның ішінде азаматтық қызметшілердің еңбекақысы 1,5 есе өседі. Сондай-ақ әкімшілік, көмекші және техникалық қызмет көрсететін қызметкерлердің жалақысы артады. Осы жылдың соңына дейін ең төменгі жалақы мөлшерін көбейтуге арналған заңның қабылдануын қамтамасыз ету қажет. Министрлік және әкімдіктер жұмыс берушілерге бақылау жүргізіп, жалақыны арттыруын қадағалау қажет. Тиісті түсіндіру жұмыстарын жүргізуі тиіс. Нәтижесінде 1,300,000 азаматымыздың жалақысы нақты көбеюге тиіс. Сондай-ақ келер жылдан бастап жасына байланысты берілетін зейнетақы төлемдері 7%-ға, асыраушысынан айырылғандарға төленетін әлеуметтік жәрдемақы 5%-ға артуы тиіс. Мұны президенттің өзі қатаң қадағалауда ұстап отыр. Өткен жылдан бастап біз тұрмысы төмен отбасылар үшін атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматын енгіздік. Соның арқасында биылғы 10 айдың ішінде 303,000-ға жуық отбасы немесе 534,000 адам мемлекеттік қолдау шараларымен қамтылды. Енді мен мүгедектер санатына жататын жандардың құқықтарын сақтап, олардың тұрмыс сапасын жақсарту үшін жаңа ұлттық жоспар әзірлеуді тапсырамын. Бұл құжат мүгедектіктің алдын алуды, оларға инклюзивті білім беруді, оларды жұмыспен қамту ісіне бизнесмендерді тартуды қамтитын болады. Мемлекет қазір кәсіпкерлерге жеңілдікпен несиелеудің түрлі механизмін ұсынып отыр. Арзан несиеге зәру жандардың несібесі өзгенің аузында кетпеуі керек. Мемлекет басшысы шағын несиеге халықтың қол жетімділігін арттыру керек деді. Мен әлеуметтік 5 бастамамда шағын несие санын көбейтуді тапсырдым. Ол халыққа барынша қол жетімді болуы керек. Биыл шағын несиелеу қаржысы 62 миллиард теңгеге жетті. Оның 45 миллиарды ауылдық жерге, қалғаны қалаға бөлінді. Соңғы статистика бойынша 11,000-дай несие беріліпті. Оның ішінде стартап жобаларды қолдауға 7,5 миллион, жеке бизнесті кеңейтуге 2 миллион 800,000-дай, ал ірі кооперацияларды дамытуға 800,000 несие берілген. Президент бүгін бірыңғай жиынтық төлемге қатысты атқарылып жатқан шаруаларды да пысықтады. Келер жылдың қаңтарынан бастап өзін өзін жұмыспен қамту жүрген жандар мемлекетке аталған төлемді төлейтін болады. Бұл қала тұрғындары үшін бір айлық есептік көрсеткішке, яғни 2525 теңгеге, ал ауыл тұрғындары үшін жарты айлық есептік көрсеткішке тең. Біз міндетті медициналық сақтандыру жүйесін енгізуді 2020 жылға қалдырдық. Өйткені еліміздегі өзін өзі жұмыспен қамтыған жандарға қатысты мәселе туындады. Сондықтан мен мұндай жандардың қызметін заңдастыруды, сөйтіп оларды да мемлекеттік әлеуметтік қамсыздандыру жүйесіне қосуды тапсырдым. Нәтижесінде жыл басынан бері 2 миллион 700,000 адамның 1,5 миллионнан астамының мәртебесі өзгертілді. Олар енді бірыңғай жиынтық төлем арқылы жеке табыс салығы, міндетті зейнетақы жарнасы, міндетті медициналық және әлеуметтік сақтандыру жарнасы секілді 4 төлемді жүргізе алады. Нәтижесінде ол толықтай зейнетақымен қамсыздандырылады. Медициналық көмекке жүгіне алады және әлеуметтік сақтандыру қорына да төлем жасаған болып саналады. Системе социального страхования в настоящее время накоплены значительные резервы. Әлеуметтік сақтандыру жүйесінде қазір айтарлықтай қор жиналды. 1,4 триллион теңгеге жетті. Негізгі операторы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры. Міндетті әлеуметтік сақтандыру адамдарды 5 әлеуметтік қатер бойынша сақтандырады. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры шамамен 158 миллиард теңге көлемінде төлемдер жасады. 2025 жылға дейін еңбек нарығы 2 миллиондай жас маманмен толықпақшы. Түгелдей цифрлық жүйеге көшетін салалар олардан көп нәрсені талап етері анық. Сондықтан президент министрлікке саны көп, сапасы жоқ мамандардың көбеймеуін қадағалауды тапсырды. Шынар Асанқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық арнасы.